ол да есте қалған не ғой. Кезінде Медет екеуміз сабақтан шығып келе жатып качегарға барып өтіп баратып айтып жатырмыз да, енді ағай жұмыс істейік, папамыз мамамызға көмектесейік. Менің әкем жоқ, ол кезде менің әкем бірінші әскерде қайтыс болып кетті. Медеттің әкесі де шешесі де бар. Мен айтамын, мен папама көмектесем деймін, мен айтамын, мамама көмектесем деймін. Екеуміз качегарға барып жұмыс істедік. Сонымен качегарға барып айтамыз, бізге жұмыс беріңізші, біз ақша алайық деп. Жарайды деді, бір қолымызға ақша берді да, екеумізді жіберді. Бәлембай тонна көмірді екеумізді шидеміз болса, сонда қасып, ішке қарай кіргізіп, соны кешке таман ақша беремін десек, екеумізді екі терезі ұстап қайтарып жіберген. Кешке таман үйге келсем, мамамыз деп жатыр. Ой, сой қойсыңыз. Жиде деген аппақ жидеміз қап-қара болып кеткен. Ертесі күні басын салбырады, келсе Медетте басын салбырап келіп, ой, Руслан, ол істемейтін болын дейді. Неге десің? Ой, өлтірді ғой мен үйге барып келсе дейді. Осы ғой мен дейді. Ой, мен де таяқ жедім деп, ол істемей қояйық деп қоямыз. Сондай сәттер көп болған. Анар марқұм өзі бір мінезі тұйық, өзі инабатты, өте тәрбие көрген қыз болатын. Сенбеп алдынан шығып көрген емес болатын. Біз класста балалар біледі ғой, кішкене ұстап отырдық. Қыздарды ренжітіп қойдық арасында. Бірақ Анардың алдын біреуге ана сен мұндай деп анарды ешкім етпеген болатын. Өйткені ол өзінің сыпайылығымен, өзінің инабаттылығымен бәрі сыйлайтын. Гүлжахан апайымыз өзіміздің анамыздай. Басқа мұғалімдерді жаңа Шекер апайымыз айтып отыр ғой, кішкене жас мұғалім болып келіп, кішкене тыңдамай кететін кездер болған. Гүлжахан апайдың сабағында неге екенін білмейміз, отырып тыңдауға құштар болатынбыз. Өзінің сондай адамға тартымдылық несі болатын, осының ерекшелігі болатын. Не дейміз, топырақтар торға болсын, жандар жанатта болсын. Жаңа Анар марқұм қызы, Анажан анашын көрмеген қызықты сені көре ғой. Медетте Саматты өте жақсы көретін, Самат айтып жүретін, Медет көрмеген қызықтар Самат інісі көрсін. Апайымыздың ұлы біздің ағайымыз Али ағай, сізде балаларыңыздың қызығын көріп, тек қана жақсылықта кездесіп, әрқашанда осындай сыйласып жүре берейік. Рахмет сіздерге өсіп келіп, Гүлам Омайұлы, рахмет сізге келгеніңізге. Сізді де енді бағана есепте болсақ 27-28 жылдай болған екен көрмегенімізге өте қуаныштымыз. Келіп, ортамыз толтырып отырғаныңызға рахмет сізге. Барлықтарыңызға рахмет. Естеріңізде шығар, қасында бірге жүрген Медетті Нұрдәулет есіміз берейік. Нұрдәулет тұрамыз берейік. Жақсылықтар айтып отыр ғой, бәрі періштен құлағынан шалынсын. Шынымен де мектепте бір талай қызықтар өтті басымыздан. Али ағайымыз біледі, Айдос ағай бар, Шекер апайымыз бәріміз. Сәулет апай бар, айтар. Еске алсақ, біраз қызық кездер еді, сол кездер. Медетпен де жолдас болдық. Анартта жақсы қыз болатын бәріміз. Бірге өсіп, бірге оқып. Кейін Медетпен де институтта бірге тұрдық общежитиеде. Енді бәріңіз көріп отырмын, өте қуаныштымын. Көп болып шынымен де көрмеген класстастар да бар екен арамызда 20 жыл. Есіме түспей тұрды, қызық сәттер. Мектепте қызық болған анық. Нарвик, кел. Кесеші Нарвик. Толықтыр ғой енді. Алдарбек, баса өткен әңгімелерді еске алып. Құрметті ұстаздар, ұстаған ауыздарыңыз қабыл болсын, келген араңызға ой болсын. Берген анасымыз қабыл болып, марқұм апайымыз, Анар Медет, Алматы рахмет сіздерге, той болсын. Жылдан жылға оразадан оразаға
Руслан, Жанна, сіздерге рахмет. Осының бәрін ұйымдастырып жатып жатқан енді біздікі ғой біреу қызғанышты біреу тұрмашық дегенде біз қайтып жашпап отырып жүрміз. Осы кісілердің арқасы, еңбек осы кісілердікі. Рахмет сіздерге. Соны айтамыз достар. Аман болыңыздар. Тек қана той болсын, заманымыз тыныш болсын. Бақытты бейбіт күндерде жолға нәсіп етсін. Рахмет келгендеріңізге. Бүгінгі оразалардың қабыл болсын, келгендеріңізге өте көп рахмет айтамыз. Мен әрине Анарды есіме түсіргім келеді. 2005 жылы Анар қонаққа шақырып еді бізді. Жаз айы болатын. Алия деген тоже біздің кластасымыз, бірге барып, сол қонаққа барып, қайта бізге звондап келіңдерші деп соның бағмағын жасап, қонып, күйеуімен танысып, ол кезде қызы кішкентай ғана болатын. Кейін сол жылы 2-3 айдан кейін естідік, ана қайтты деп. Жатқан жері жайлы болсын, енді сен оңайма, үлкен қыз бол, оқуыңды үздік бітіріп, болашақ маманның иесі бол. Біз әрқашанда Анарды ұмытпаймыз, медетті де ұмытпаймыз. Медетте класста ең бұзық бала еді, медетті соңғы рет. Тоже жазда 2004 жылы көрген. Одан кейін 2005 жылы хабар еді, қайтыс болды деп. Жатқан жерлер жайлы болсын, Гүлшахан апайымызда жатқан жерлер жайлы болсын. Гүлшахан апайға қыздар жауап жазып, балалар тиісіп жатыр десе, қыздар қорамайды бізді. Сендер өздерің кінәлісіңдер деп балалар нететін. Сол есіме түскен Гүлшахан апай жас кісі болатын, бәрі жатқан жерлер жайлы болсын. Келгендеріңізге рахмет. Осыны ұйымдастырған Ақмарал, саған көп рахмет. Ақмарал жаңағы біз дайынға кеттік қой, сендерге көп рахмет. Осы айтамын. Бәрі кешір ұстаздар, ата-аналар, класстастарым, өте қуаныштымын. Бүгін осындай үлкен ақ дастархан жайылып жатыр екен. Бұндай дастарханды әрбір адам жая бермейді деп өзім ойлаймын. Енді жасымыз болса да енді 40-тың жанын жақындап қалдық қой. Көңіліміздің бәрі жастай әлі бір 7-8 оқитын оқушы сияқты толқып, кәдімгідей айтатын сөздерімізді айта алмай бәріміз толқып жатыр. Бұрынғы мектеп кезде еске алып, осындай күндіз берейік дегенде жоқ, ораза кешке деп осылайдан класстастарымыз осына Ақмаралға, осы жат ретінде жүрген осы жігіттерге бәріне көп алғысым шексіз. Біздер енді алысқа келіп болғаннан кейін WhatsApp-қа поддержка беріп қоямыз, бәрі көп. Сол сияқты Руслан, Мәди, Мақсат бар, Жеңіс, Бауыржан, бәріне көп рахмет айтамын. Осы келіншектеріне, бізге келін бола ма? Қалай айтамын, мен келін ба? Оларға да көп рахметімді айтамын. Өте ризамын. Енді біз жаңа айтқан сияқты келіп отырып қонаққа келген адам біреуміз. Сонда енді айта кететін жай, енді Гүлжахан апай деп жаңа айтып жатыр, басып беріп жатыр деп, Анар, Медет. Енді Анардың айтатын, енді өсекте тұрған кейін бәріміз өсекте тұрдық, жағында Шайзада бар, Ақмарал, бәріміз бірге айтамыз. Сабақ бітіріп болған әлгі кейін ойнаймыз. Көбінесе Анардың үйіне шықпайтын сөзі шыны керек. Бір вечер жасап, 7 жасқа, Айжан бар, мен бар, Жанна бар, Шайзада бар сөйледі. Сол әлесінде біз естімедік. Сен ойында бар, сен қалып тұрсың ба? Біздің өсекте тұрамыз ба? Сол, Рүстем апа сіздің көріп өте қуанып жатыр, шақырған жерден қалма дейді ғой енді. Анар енді өте сондай жайлы, өте керемет, мінезі қандай, өзінен өзі жүріп, кәдімгідей бір артық бір сөз ешкімге айтып, бір құмырсқаны тыныштпейтін қыз болады. Мен бірге жүргеннен кейін бәрін мінезін білеміз ғой, кімнің қандай екенін. Енді мына артында енді ұрпағы бар екен, Аллаға шүкір, інілері бар, мына сіңлісі бар. Қызына тілейтін енді осы бүгінгі айтып жатқан тілектің бәрі періште амин-десін. Оқуыңды бітіріп, жақсы мамандық иесі бол. Ананың орны бөлек қойға. Өзіңде ана жетпеген, осы алдын алған мақсаттарға жете алмай кеткендердің бәрін сен жетсін деп, осы
енді бәріміз. Медет айтатын болса, ой, медет өдей береді ғой. Ол туралы айтатын жай, ол деген өте ақкөңіл да, күліп қойып жүре береді, андай емес. Ойбай, я келіп келсе келдік деп, өте келмейді, андай бір артық ренішті олай болған жоқ. Мектеп қабырғасында оқығаннан кейін бәрімізде қазір бала болып отырғаннан кейін түсініп жатыр, мынандай тентек жігіттерді, біздерге қандай тиісіп итеріп кеткендері өздеріңе түсініп отырған ғой, серьезный болып тұр ғой. Нағыз тентек болса ғой, маникюр дейді. Енді бәрі қалжың ғой. Бір класстас болған кейін бәрі түсініп жатыр енді, осындай көңілім өте риза болып тұр енді, біртүрлі болып қалды. Тек оразаларыңыз қабыл болсын. Апайымыздың алдында номерін таптық деп Русланға көп рахмет айтамын. Қуанып, Русланға да соғып айтып жатыр, молодецтер, өте ризамыз. Телефон соғып, өзім телефон аласам да номерді, өз телефон соғғанда көзімнен жасым шығып кетті да. Келіп бартап отырған кезде дауысы сондай нәзік мұғалім да, сөйлегенде сөзімен қазіргі телефонмен сөйлескенде түрін көрген жоқпын әлі. Сөйтіп сөйлеген кезде ана сөзінен көзінен жасым шығып кетті да, көп сөйлей алмай тұрдым. Апа өзі кінәлі енді куәгер ғой. Гүлнар болды, қоя ғой жаным дейді. Жасыңыз тек ұзақ болсын. Балдарыңыздың қызығын көріңіз, аман есен осылай ортамызда отыра беріңіз. Медеттің папасы мен мамасын да жақсы танимыз, үйінде де болған адамбыз. Тек аман отырыңыздар деймін. Гүлжахан апайды да енді тарих сабағында отырған кезде кітабын жақсы оқып беріп тұрасың. Апайға қатты жұмаға қарап тұрды, сен көзге қарап тұрып, өтіріктен бүйтіп отырады. Отыр басшы болам. Түртпейді, ана кітабын жақсы оқыған біліп тұр ма? Сосын кейін тып-тыныш отыра қаласың. Өте керемет еді, бүгінгі осындай ас береміз деп, осы қан шығарайық деп, еске алайық деп жатқан осындай класстастарыма өте ризамын. Өзім де басында келе алмайым деген соң, ой үшін аламыз бір жыл, 20 жылдық енді, осыдан кейін 30 жылдықта алатағала енді барымыз ба, жоқпыз ба, ертеңге болатын бір алам еді. Бәрімізге тек денсаулық тілеймін, семьяда тек бақытты болыңыздар. Шаңырақтар биік болсын. Көріп класстастарды бұрынғы менің бәрі еске түсіп, кәдімгідей риза болып тұрмын да. Көбісі көрген жоқ, біреумен тұр, 20 жыл күнше көріп тұрмын. Бүйтіп айта алмаймын ғой. Келгендеріңізге көп рахмет, ризамыз. Аруақтарды елін бүгінен бір жаңа айтпастар ғой, бір күн келіп неске риза болып жатқан болар еді деп. Бақытты болыңыздар, рахмет сіздерге де апайлар, Шекер апай, Сәуле апай, Қанкүл апай, Али ағайымыз, Али ағай қатты жақсы көреміз дене сағаны. Бірінші басшы болады. Айда сағай деп тезірді сағаны тешкілді. Тек аман болыңыздар. Жаңада енді айтатын сөз көп, қобалжып просто не істеп жатқанымызды білмейміз, әйтеуір қуаныштан сөйлеп жатыр. Тек аман болыңыздар. Осындай денсаулықтарыңыз мықты болсын. Енді класстастар 30 жылдықта кездессек те енді Алла бір көреді ғой, ақмарал аман болсын бәрінен де. 30 жылдықта барымыз, осымыз бәріміз істеп жатқан. Бәріне айғарап, болғанға тез-тезден. Тек аман бол. Семьяда бақытты бол. Жаннаға көп рахмет. Осындай өлең шумақтарын шығарып, оны әркім біреу шығара бермейді. Ал енді, көп сұрамайын да, қобалжып тұрмын. Байқатқан шығарсыздар, батысты келді ғой, Атыраудың. Тақамет тақыдып тұр. Бәрекелді ендеше мына кешіміз де аяқталды деп ойлаймын. Жаңағы ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға деп Абай атамыз айтқандай, құрметті ұстаздар, еңбектеріңіз жана берсін, әрқашанда биіктен көрініп, биік шыңдардан көрініп, осындай оқушыларымыз көп бола берсін, әрдайым естерінде болсын сіздер. Тек табыс тілеймін, отбасыларыңызға амандық, береке, бірлік болсын. Отанымыз, аспанымыз ашық, тыныштық болсын. Қандай да жағдай болмасын, әйтеуір жақсылықта кездесіп жүре берейік.
Соны жаңағы алыстан келіп отырған өзім Аманбайына сізге көп рахмет. Енді мынау 20 жыл шынымен де аздаған уақыт емес. Басында бұл кісіні жаңағы балалар жаңағы группада сөйлесіп отырмыз ғой. Ойбай Гүлсім Аманбайынан табайық, кімде қандай архив бар, үйден барлық суреттерді ақтарып жарып келіп жаңағы группаға жіберіп жатырмыз. Содан жаңағы мен өзімді халыққа қызмет көрсету орталығында істеймін. Содан жаңағы балалар не болса да базаның бәрі қолында ғой енді. Сол кісінің салып қара енді тап деді. Сөйтіп ары іздеймін, апайымыздың фамилиясын көбісі ұмытып қалған. Соныменен жаңағы не істеймін енді, қарап отырмаймыз ғой. Қарасам бәрі іздейді, анау анадан сұрастырады, мынаудан сұрастырады. Тіпті мектеп директоріне барып әуелі ойға келді. Жаңағы Әлия деген қызымыз бар, екеуміз барып жаңағы архивтан сіздердің қандай да бір іліп әкететін бір құжат болса, сол жерден ең құрымыз апайымыздың фамилиясын тапсырып деп бардық. Ол кісіне енді рахмет. Ол күні енді облысымыз болмай қалды архивтағы. Сонымен ойыма түсе келді, тікелей аудандық архивқа келіп қойдым да, жаңағы баяғы таныс болғаннан кейін қыздарға кіріп, жағдайымды мән-жайды түсіндірдім. Осындай апайымыз іздеп жатыр еді деп едім. Қай жылда сабақ берді деп, жөн-жосықты айтқаннан кейін сіздердің жаңағы 88 жылы істеген заработный платаның жаңа ведомосы бар екен. Енді ол кезде Союз кезінде электроника жоқ, бәрі қағазға түсіріліп жазылатын. Сол кезде сол 88 жылы оралып барып көріп келдім. Жаңағы үш папканы берді. Біріншісін бітірем, қараймын, екіншісін бітірем. Әлі шықпайды бұл кісінің фамилиясы. Ой, сұмдығай бұсында бұл кісі қалай сонда тіркеліп істемеп еді, ой кете бастады. Сонымен ең жаңағы үшіншісін ашып келіп ортасына келгенде Жайылбекова Гүлсім Аманбаевна деп тұр. Жаңағы астында істеген еңбегінің запасының жаңағы саны жазылып тұр. Енді оны түсінбедім ғой. Сол жатып фамилиясын жазып жүгіріп кетіп қасымыздағы ГЦОП дейді. Зейнетақы төлеу орталығына жүгіріп кетіп балаларға ойбай, мына кісінің аты жөнін программаға салыңдаршы, қай жерде екен тауып алайын деп. Қаласам жігіттерге салғыз дедім, жоқ. Жаңағы Кербұлақ ауданы, қазіргі Талдыбұлақ ауылында деп шыға қойды. Сонымен қуанып, жаңағы сразу же группаға жіберіп, ойбай абайды таптық деп. Тарихтағы жаман ой бірінші келеді ғой, ойбай тірі екен деп қоймай балалар. Апайымды тірі екен деп қой сөйтіп, ойбай тірі дейді. Жаңағы адресін жазып, сөйтіп жаңағы сол январь айы болатын, по-моему, февраль екен. Сөйтіп жаңағы группаға салып, сізді міне тауып, Алла бұйыртып, міне нәсіп етіп, бүгінгі дастарханға келіп отырсыздар. Сонымен қатар мектептің мамасы, папасы сіздерге де келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Денсаулықтарыңыз зор болсын. Аман есен ауырмай, Құдайдың берген жасын жасап, ең қартайып, немере бала-шағаларыңыз қызығын көре беріңіздер. Сонымен қатар Рыскүл тәте енді өзімнің анамдай, шешемдей болып кетті бұл кісі. Жаңағы көрші болып тұрды, анарымызде осы кісілермен жаңағы қандай да бір той жиын болса да, жақсылық болса да, бұл кісіні тастамаймыз. Біздің сенеді. Сондықтан Рыскүл тәте, Дана қызымыз бар, уайымдамаңыз, біз бармыз. Қандай жағдай болмасын, бір ауыз айтсаңыз, бәріміз жүгіріп шапқылап келе қоямыз. Аман болыңыз, сіз де ауырмаңыз. Жүзге келіңіз, осы немерелеріңіздің, айдостың, жақсылықтың балаларын бағып, немерелеріңіздің ортасында отыра беріңіз. Аман болсын, тәте сізге рахмет. Дана қызымыз аман бола ғой. Мұңайма, басыңды тік көтеріп өмірде тек жақсы оймен, жақсы тілекпен алдыға қадам басып жүре бер әрқашанда. Жолыңнан тайма, әрдайым жолыңнан тек жақсы адамдар, жақсы нәрселер кезге берсін, жаңағы денсаулығың мықты болсын. Сонымен қатар енді Әлияға сіздерге де құрметті ұстаздар, Шекер апай, Сәуле тәте, Қаныкүл апай, сіздерге де көптен көп рахмет. Отбасыларыңызға береке бірлік, амандық болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Енді осы жерден қоштаспаймыз деп ойлаймын. Енді бір күн Алла қаласа, ертең де кездесіп жатармыз мектепте. Ертең сағат 9-да класстастар ескертіп өтейін. 8:30-да мектеп алдында болыңыздар. Кездесуге
апайларым да сол жерде болдық. Енді одан ары қарай 26 күні кешке отырысымыз бар. Соған қалмай келіңіздер. Алла бұйырса, енді мынау 12 айдың соңында ораза айы келді. Сонымен қатар оразаларыңызда қабыл болсын. Тілеген тілектеріңіз бен мақсат мұратlarыңызға жете беріңіздер. Құдай амандықта жүрек бәріміз. Біразымыз осы кластасымыз бірігіп, осы 20 жылдықта атап өтейік. Сонау алғашқы қазақ классы